Мұратхан Егінбаев рухты сазгер, Асан Қайғы, Абылай Қарагерей Қабанбай, Райымбек Баба, Махамбет Шуқан сынды шығармалар авторы. Ұлт тұлғаларын дәріптеумен ерекшеленген дарын иесі. Талдықорғанда құрметіне сай үлгі атты республикалық байқау өтті. Дәстүрлі шара Жетісу облыс әкімінің қолдауымен биыл екінші мәрте ұйымдастырылды. Қазақстан композиторлар одағының мүшесі, белгілі сазгер Мұратхан Егінбаев әуенімен тыңдаушының бойына рух беріп, бабалардың есімдері мен ерліктерін әнге қосып жүрген дарын иесі. Саз өнері саналағының құрметіне отандық әншілер жыл сайын шығармашылық бәсекеге түседі. Сазгердің сырлы әлемін дәріптейді, шығармашылығын насихаттайды. Композитордың өнер саласында еткен еңбегінің түпкі тірегі қандай да болсын құрметке лайық. Қаншама жылдар бойы талантты бірқатар шәкірттер мен бағатты ұстаз атанды. Бүгінгі кештің авторы сазгер Мұратхан Егінбаев ағамыз өзіміздің ортамызда осы кеште отыр. Шығармашылық байқау үш номинация бойынша өткізілді. Эстрада жанрында ән салуда бас жүлдені астаналық Майра Дәулетбақ жеңіп алды. Ал дәстүрлі ән аталымында қазылар тегіс Баян Жұбановаға жоғары баға берді. Бас жүлде иеленді. Оркестрдің сүйемелдеуімен ән айтуда Есенгелді Рызаға ешкім тең келмеді. Бүгінгі Мұратхан Егінбаев ағамыздың екінші республикалық конкурсына келіп қалдық. Енді Мұратхан ағамыздың әнін бұрын осы Алматы облыстық филармониясында жұмыс істеп жүрген кезінде біраз әндеріне орындап жүрген. Енді бүгінгі байқауға үміткер ретінде қатысып бас жүлдеге ие болдым. Көп-көп рахмет ұйымдастырушыларға. Байқау дәстүрлі екінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Өнер додасына 30-дан аса өнерпаз қатысты. Ешбірі құралы қанға айтпады. Озықтары әр аталым бойынша бірінші, екінші, үшінші дәрежелі дипломдармен марапатталды. Ақшалай сыйлықтары тағы бар. Бастысы кеш иесінің шексіз алғысына бөленді. Бүгін екінші байқау, бұл да өте тамаша өтті деп есептеймін. Ғаламат-ғаламат әншілер келіпті, жүлделерін алып жатыр. Енді оның бәрі мына әншілердің келешек үшін жазылған әндер еді. Сол әндерді өзіміздің ұрпақтарымыз өнерге бейімді әншілер алып осыны жаттап халықтың арасына таратып жүрсе ең керемет бақыт осы деп есептеймін. Қазақ сахнасын әнмен әрлеп, кемен көңкеріп жүрген Мұратхан Егінбаевтың шығармашылығынан алған байқау өз деңгейінде өтті. Ұлттық деген ұғым аясына кірер құндылықтарды дәріптейтін байқау келер жылы да жарасымды жалғасын таппақ. Камила Тыныштай, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу арнасы.